Ақтоғай өңірінің тыныс тіршілігінен хабар тарататын ауыл тынысы газетінің жарық көргеніне 80 жыл. Ғасырға жуық уақытта аудан халқын ақпаратпен сусындатып, жаңалықтың жаршысы болды. Мерейтой қарсаңында газетте 42 жыл еңбек еткен Талғат Смағұловқа арналған жас қаламгер сыныбы ашылды. Аудандық газеттің ең алғашқы номері шыққанына тура 80 жыл толып отыр. Сүйікті газеттің оқырмандары мен аудан тұрғындары мерейтойды жоғары дәрежеде атап өтті. Тың ақпараттарды жедел әрі нақты таратуда редакция ұжымы халық үшін қажырлы еңбек етеді. Аудандық ауыл тынысы газетінің алғашқы номерінің жарыққа шыққанына 80 жыл толып отыр. Осы жылдар ішінде ауданның тарихы мен етене газет өмірі әрбір кезеңде де ауданның тыныс тіршілігін, оның адамдарын, еңбек адамдарын, ондағы болып атқан түрлі оқиғаларды шынайы халыққа жеткізумен келді. Жер басқанға мәз болма, жерде ізің қалмаса деп дана халқымыз жырлағандай, Талғат Смағұлов 1970 жылы әскери борышын өтеп келгеннен соң еңбек жолын аудандық газетте бастады. Ауыл тынысы газетінде 42 жыл, оның ішінде 22 жыл басшылық қызметте болды. Өзінің жеріне, халқына еңбек еткен, қиыншылықтарға мойымай, елде басында болған қиыншылықтар, бұл жерде де болған, редакцияда болған, отынсыз, сусыз қалған, жылусыз қалған редакцияда жаңағы тон киіп алып, жаңағы тымағын басып киіп алып отырып, газетті теріп, соны шығарған адам. Аталмыш шараға орай Талғат Смағұловтың өзі білім алған Абай мектебінде жас қаламгер сыныбы ашылды. Кабинетте газет жанашырының еңбектері, шығармалары қойылған. Аға буындар бұл жерде жерлес журналистің ізін басар түлектер қанат қағады деп үміт артады. Ер есімі ел есінде, өз елі жері үшін еңбек еткен тұлға мәңгілік халық жадында. Еңбектері ұрпақтан ұрпаққа жетіп, ұлттық мұра болып қалатыны анық. Мөлдір Сағидолла, Анатолий Класин, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.